Жезқазған Қарағанды тас жолы кеңес кезеңнен бері күрделі жөндеу көрмей келеді. Аталған учаскеде былтыр 129 жол апаты болып 37 жолаушы көз жұмған. Ал биылғы екі айдың өзінде 23 жол көлік оқиғасынан екі адам мерт болды. Депутат Қарақат Әбден Қызылорда Жезқазған Қарағанды Жезқазған тас жолдарының құрылысы бойынша нақты жұмыс жоспары қажет екенін айтып, премьер-министрге сауал жолдады. Бұл автожолдар Ұлытау облысының дамуына серпін беру үшін маңызды. Мәжілісмен қаржы бөлу, мердігер компанияларды анықтау, сондай-ақ құрылыстың мерзімін белгілеп, істің орындалуын қадағалауды сұрады. Үшінші құрылтайда президент Қасым Жомарт Тоқаев жол салу және оны жөндеу жұмыстары экономиканың дамуына тың серпін береді деп атап көрсетті. Дұрыс айтылған, жол болмаса қандай серпін, қандай даму болады. Жолымыздың түрі анау болса, қандай қарқынды экономика, қандай табысты туризм күтеміз. Өкіметтің соңғы шешімімен жол мәселесіне 1 триллион теңге бөлінді. Осы орайда Жезқазған Қызылорда, Жезқазған Қарағанды тас жолдарының салынуы мен жөнделуіне сараптама жасалып, нақтылаған жұмыс жоспарын беруді сұраймыз.